Кеш жарық қадірменді көрермендер, эфирде өмірі өнегелі жандармен сұхбат құрып, танымал тұлғалармен тілдесетін жанымның жағалауы хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі кейіпкері, Ақжайық арнасының өсіп өркендеу жолында сүбелі еңбек еткен, облыстық телеарна тарихында өзіндік қолтаңбасы қалған журналистика саласының майталманы, ерен еңбек үшін медалінің иегері, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Баян Хубайдоллаұлы Мұхамметәлиев. Баян аға, студиямыздың төріне қош келдіңіз. Шақыртуымызды қабыл алып, төл арнаның төріне келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Баян аға, сіздің бала арманыңыз журналистика саласы болған екен. Ол уақытта телевизия, телеарна деген түсінік көп жандарға таңсық болды ғой. Сіздің бала арманыңызға не түрткі болды? Енді әрине адамның ең алдында есегендегі жүзеге асатын мақсаты, ойы, жоспары, арманы балалық шақтан басталады. Оған менің енді шынын айту керек, әрбір отбасында да ең бірінші бүкіл тәрбиені кішкәләп, үңгәләп дүниеге келгеннен содан басталады ғой. Менің әкем сол енді өзім өткен ғасырдың 50-ші жылдары дүниеге келдім. Мысыр мектепте ақын жазушылар, әдебиетшілерді оқығанда, өткен 19-шы ғасыр деп айтқанда, 19-шы ғасыр. Енді бүгінгі таңда біздер енді мысалы өткен ғасырдың 50-ші жылы дүниеге келіппін. Осы өміріміздің жарты енді болашақта Алла біледі, сол 50 жылын өткен ғасырда өтіпті. Сол айтайын дегенім, әкем колхоз басқарды, шаруашылық меңгерушісі болды, әр жерде көшіп жүрді қызметіне байланысты. Анам сол мүмкіндік болған жағдайда кітапханашыда болып істеді. Сол кітапханашыда болып істеген кезде үйге кітаптар алып келетін. Әртүрлі кітаптар, енді қарап отырам, сол кездің өзінде мына әртүрлі фотоиллюстрациядан тұратын суреттер де келеді. Тіпті анау мысалы анау домна пештерінің қалай етіп атқан керемет суреттер, балет, соның барлығын жаңа жайлау, барлығын сол суреттер қойып, сол қиялдатады адамды. Екінші, сол әкелген кітаптарды кейде біреулер маған оқып береді, қателеспесем бір 4,5 жас 5-тердем екен. Соны кітапты ұстап отырамын да есімде қалады. Сонда сырттан келген бір адамдар келсе, соны ана қайталап айтамын, ұяда балапан шырылдап деп жаңағы суретіне қарап, мына бала оқиды ғой, қайдан біледі деп жаңағы. Соның барлығы есте қалды. Сосын жалпы кітап адамды қиялға, болашаққа жетелейді. Екінші айтайын дегенім, сол мына адамды қиялға жетелейтін кітаптар. Ол кітаптардың ішінде біздің үйде қалың ертегілер болды. Сосын дастандар болды. Анау Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, Ертарғын батыр деген солардың барлығы қыс кезінде түн ұзақ. Сосын нағашы атам болды, нағашы әжем болды. Олардың сол айналасындағы адамдар жалпы үйге қонақтар келгенде соны оқытады енді. Арасында жаңағы үзілісте со оқып отырамын. Сосын бара-бара жаттап алып кеушілердің жаңағы бұлай деп жауып қойып соғатын кездер болды. Содан кейін сол әдебиетке құштарлық та болды. Сонымен қатар басқа сабақтарды да енді оқып тұрсасын, соның ішінде бүкіл мына жалпы биологиялық, географиялық пәндерде де өте қызығушылық болды, химия. Содан келе-келе менің енді өзімше өлеңді шығарып жүрдім, әдетте солай ғой енді. Ол әріде ақын болам демейді, бірақ өлең бірдеңе шимайлап. Сол қабілетін байқап, класымыздың марқұм өмірден өтті математик Бекқали Абуғалиев сержант дейтін адам, сол класта, ол кезде кластың газеті шығарылады. Сол кластың газетін шығару маған тапсырды. Енді олай біреулердің атынан белгілі ғой, кластағы әртүрлі неге мейрамға тағысын айына бір рет сол шығарылады. Содан шығара бастағансын енді ойлап, әрі ойлап, сонымен қатар суретті салып жүрдім үйде. Сосын суретші болсам қалай екен деп армандадым. Сосын бара-бара жаңағы осы журналист болсам қайтеді
деп, осын жоғары классқа келгенде, бірақ ол кезде оқу орындар тек қана түскенде орыс тілінде түсет. Мен үйге келгенде тарихы болсын, химиясы болсын, физикасы болсын, қай-қай сабақты да қазақшасын, орысшасын оқылықтан бірдей дайындалдым. Содан сосын анам ауырып жүрді. Сол оны мектеп бітірген мен көре алған жоқ, облыстық ауруханада жатты да. Созын әкем айтты, сен енді анаң ауырат, алысқа ауырын. Алматы ғой, баяғыда айтатын, енді жоғары оқу орны, журналистикасы болсын, басқасы болсын, тек Алматы ғой. Мынау жастардың бәрі Алматыға шабатын есі, бастарын дуалап қойды ма деп. Содан мектеп бітіргесін, жақсы мұғалім болсам қайтет дегенде жүректе бір сондай ойлар болған. Соны ақыры Орал педагогикалық институтының география биологиясына тапсырып, содан түсіп. Сосын бітіргеннен кейін, институтты бітіргеннен кейін, енді былай жақсы оқыдым институтта да, сол әлгі неге жоғары степендияда сонымен оқыдым. Сосын институтты бітіргеннен кейін институтқа қызметке қалдырды. Себебі мен енді ол жерде ұстаздарымда болды, Николай Федорович Ершов дейтін. Сол кісі саяси экономикадан сабақ беріп жүрді, қабілетін байқап, сосын неге тартты, ғылыми жұмыстарға, жаңағы баяндама жасауға. Сол баяндамамен институтты бітіретін жылы, 74-ші жылы, 1974 жылы Алматыда студенттердің ғылыми жұмыстарының конференциясы болды. Соған қатысуға барып, біздің облыстан 5-6 адам бардық. Мен экономикалық мәселелерменен ол кездегі халық шаруашылық институтында баяндама жасап, сосын республикалық грамота, сағат, сондай сияпатпен келіп, оралып, сосын институтқа қалды кесін, сосын келісім беріп, немен еттім. Өзіңіз атап өткендей, алғашқы еңбек жолыңыз Орал педагогикалық институтында басталды. Оқытушылық қызметте жүрген уақытыңызда алғаш телеарнаның табалдырығын аттап, бағдарламаға қонақ болып келген екенсіз. Сол бір сәулелі сәттердің естелігі әлі есіңізде бар шығар. Енді Орал педагогикалық институты болғасын, онда сабақ бере жүріп, жаңа қоғамдық жұмысқа да араласасын. Ол кезде жаңа комсомол ұйымы ғой, институттың балалар адам санына байланысты ол аудандық комсомол комитет сияқты сондай үлкен ұйым. Сонда әзінің бюросы бар, сол бюро мүшесі болдым. Сол жастардың өмірі туралы уақыт және біз деген осында эфирде Орал телестудиясының хабары болды, соған шақырды. Сол жастармен қалай жұмыс істейміз, енді өзімізде жас, енді әрі мұғалім оқытушы, бұл бір. Онда хабарла бәрі эфирде тікелей өтеді. Ол сол 75-ші жылы болу керек, мен 74-ші жылы сол жаңағы қызметке кірдім де, 75-ші жылы. Сосын екінші рет хабарға осы 1977 жылы бір саяси хабарға шақырды. Мен саяси экономия мәселелері бойынша сол хабарға қатысып, сонда сон екеуі осыдан кейін ойлап жүрдім. Сосын осы қалай болады? Өйткені мен бір ғылыми жұмыстармен айналыстым да, ақырында сол ғылыми жұмыстармен айналысқым келді, бірақ уақыт өтіп жатыр. Сосын қасымда мен енді өмірден өтті, марқұм екеуміз кезінде ол орыс тілі әдебиеті кафедрасында қызметке қалған, ол радиоға қызметке кірді. Менен соң келді қызметке бір жылдан кейін, бірақ Назар Қалонұлы Қуанғалиев деген. Ол сол радиода істеп жүрді. Енді мұғалімнің жалақысы төмендеу, ғылыми дәрежесі атағы болмаса. Сосын шақырды мында деген, былай да жалақы аласын, гонорарын аласын, қаламақы деп. Соның ойланып жүрдім, барайын көрейін деп. Соның келіп, ол кездегі біздің алғашқы төраға наурысы да қолға кіргенде, отырды, мен енді өзім осылай радиоға келсем, қызметке көрсем де отырдым да, ол алып осы студияға телефон шалды.
енді қателеспесем, кім Сапатала Газиш, ол кезде бас редактор, бірақ сапарда мекен, сосын орында сол қызметін атқарып жүрген жаңағы қабылды Мұқадес Исламғалиев. Жазушы, кейін белгілі адам ағамыз ғой. Соған барып жолығасын дед, теледидарға келдім. Сосын әңгімелес былай-былай, әуелі сен қабарды дайындайсын, мынадай деп, сосын тапсырманы берді. Алғашқы қабарым, мына Орал педагогикалық институтының қасында тігіншілер дайындайтын, жалғы жеңіл өнеркәсіпке қатысты мамандар, жұмысшы мамандар дайындайтын кәсіптік техникалық училище болды. Сонда барып, сосын олар мына Клара Цеткин атындағы тігін фабрикасы болды кезінде үлкен, сол қазіргі ана Абай даңғылының бойында болды үлкен фабрика. Соған дайындайтын, соның барлығын жаңағы алып келіп, сосын ол кезде енді кинокамерада бар, қара ақ түсті пленкеге түсіреді, бірақ қат қой. Өте қымбат, өте жеткіліксіз үнемдейді. Сондықтан фотосурет, фототілшісі болды студияның. Сонымен барып, сол суреттерге түсіріп, сосын келгеннен кейін қабарды дайындап, неге, бірақ эфирде жаңа өзің жүргізесің деді. Сосын өзің жүргізесің, енді мен қазіргі ол кезде мен бір жағынан қараймын, енді үлкен цензура болды ол кезде бәрібір. Сосын неге былай тікелей эфирге осындай жаңағы шығару адам қалай рұқсат берді деп кейін сосын түсіндім мен. Біріншіден енді ол жастарды мен қалай эфирді өзім ұстайтынын байқағысы келген шығар. Екіншіден мен саяси экономия кафедрасында істегесін. Енді былай неге соған неткен шығар, сол хабарды өткізіп алғаш шығардым. Екіншісі жұмысшы ізбасарлары деген хабар болды. Онда 15 минуттық суреттеме құрылыс бригадасына барып, сол неге көріп, енді бұл маған тапсырма ғой, сон атқарып, сосын суреттемемен айтып әңгімелеп шықтым да, сосын Наурызбекович қайтадан шақырып алып, өзі айтты, жақсы жұмысқа қабылдаймыз, студияға бара бердік. Менің студияға алғашқы келуім осылай басталды. Арқалаған алтын, жегені жантақ журналистердің жанкештілігін бір кісідей білесіз. Бір сюжеттің, бір хабардың артында бүтін шығармашылық топтың үлкен ізденісі тұрады. Өзіңіз осы салада үзеңгілес болған әріптестеріңіз туралы айтсаңыз. Иә, телестудиядан әрине оның қазіргі қызметпен, бұрынғы қызметтің әсіресе мына дайындау, эфирге беру технологиясы бәрі өзгерді. Ол бір орында тұрмайды өмір болғасын. Ал бірақ та бір жағынан енді өмірді кішкене оқу орнын бітіріп, сонда жұмыс істедім мен енді 5 жылдай. Сондай жауапкершілікті де сезінесің ғой. Бірінші мақсат сол жаңағы осы мамандыққа келгенде жауапкершілікпен қарау. Өйткені тапсырма берілді, оны орындау керек. Енді оның басқа әлгі сол ол кезде енді хабарлар мына газеттегідей емес. Газетте әр мақалаға өзінше оқырманның назарын аудару үшін атын әрдайым жаңаша қойып отырады. Ал мында теледидарда ол өзінің белгілі бір уақытында, белгілі бір хабарлардың циклын атау өзгермейді. Соған төңірегінде шығу керек ол бір. Екіншіден енді жанкешілік, иә, бұнда да бар. Неге? Өйткені ол бір айырмашылығы адам кейбір нәрсені, мысалы токар, жаңағы слесар, станоктың басында, иә, жұмысында қалдырса, бұл бір жағынан рухани нәрсе ғой. Жалпы мына айтатын ойың, мақсатың, ашатын тақырыбың, соны үйге келгенде де өзің тыншылық таппайсың, ойлап отырасың, қалай шешем. Өйткені іссапарға барып келгесең, хабарың мысалы үшінші күн тұр, әлі 2-3 күн уақыт бар, соны жазу үшін бір жазғаныңды қарайсың. Ол бір. Екіншіден мына теледидардың екінші ерекшелігі бұл барлық
салан қамтитті, соның ішінде мәдени, спорттық, тағысын тағы қоғамдық шаралар шынын айту керек, олар демалыс күндері өтеді. Мысалы, сенбі, жексенбі, сосын енді мейрамдарды онсыз да қамту керек. Бұл жағдайда ол өзің жаңағы жанияң өнді оған үлкен түсіністікпен қарауға тиісті. Енді мен істескен қызметкерлер енді бар, соның бірі енді өзім жаңағы айттым ғой, алғашқы мені сол көрген нау бірінші төраға Наужғали Сыдықов, сосын оның орын басары болды, Иничкин Георгий. Георгиевич, Анатолий Георгиевич Иничкин, бас редактор Сапатала Газизов, он 64-й жыл қызметін бастаған, жаңағы Мухадес Ислам Галиев, сол маған тапсырма бер жазушы, енді әртүрлі сол қызметкерлер болды, соның ішінде, сосын мына сайлау Абылайұлы Абылаев деген, ол жалғыз кейін партия мектебінің жоғары оқып, газеттерде барлығын істеп, Астанада сол бірақ 15 жылдың үстінде дәл білмеймін уақытын, әйтеуір біраз уақыт осында қызмет атқарды. Сондай қызмет атқандардың бірі Аманжол Салықов. Сол шыны керек, енді осы жастық кезде сол бірге араласып, бірге ешқандай нетпейтін. Енді кейінгі жастардан айта кететін болсақ, мысалы, бізге кейін жастар қосылды, соның арнайы журналист мамандар енді көпшілігі басқа оқу орындарын оқып қызметке алынғандар ғой десе, негізі мысалы Асланбек Зинатұлы Қобашев. Ол сол бірінші келгеннен әуелі оны мысалы радиоға жібергісі келген сияқты, бірақ та сол бізге келді, біз қош қалдық, алғашқы күннен өзінің алғырлығын танытты, уақытпен ол да есептеспейді, сосын отау құрып жұмыс істегенде де кейінде енді осы мына ұжымды басқарып ойдағыдай шынын айту керек, тіпті ауырып сирек қалған көзінде, ауырған кезде де сол жаңағы тіпті осы мына студияға жедел жәрдем шақыртқан кезіміз болды, мына коллективті басқартырған кезде. Сонда сон бірен саран сол жаңағы екпе салып, дәрісін ішкеннен кейін бала емделу керек қой. Сол жұмысты ол қимағандықтан, осы жұмысты ойлағандықтан сондай, сол денсаулығында біраз осы жұмыста сол жоғалды, міне өмір бағасы. Міне осындай адамдармен енді кейінгі келген мысалына, одан да мысалына Мінайдар Балмолда, ол да бізде осы жұмыста сол өзінің жақсы сол келіп, содан істеп, ол да радиосы бізде істеп. Міне осындай адамдармен жанкешті өмірдің айтып отырмын мен сізге. Олай болса, телеарнаның қауырт қызметін қатар атқарған әріптестеріңіздің де естеліктеріне құлақ түрейік. Бұрын бұл телестудия дейтін шағын ғана мекемет, енді содан кейін өсіп үлкен телекомпанияға айналды. Ал сол телекомпанияның ыссы суығында бірге жүруге бізге де Алла Тағала бұйырды. Көп адамдармен біздер жолдас болдық. Ал соның ішінде мына Баян Ғабайдулович жаңағы Мұхаммед Әлиевпенен біз екеуміз біраз жыл бірге істедік. Ал ол кезінде сол редакторлықтан басталды ғой бәрімізде. Содан ол жаңағы өсе-өсе келе, жаңағы білімді жігіт, ал мына төрағаның орынбасарына шейін көтерілді. Телестудияда отырып, бүкіл жұмысты ұйымдастырудың барлығын Баян жаңағы басқарып отырды. Себебі ең басты жұмыс студиядан басталады. Біз сүйемке барамыз, тапсырма береді, оған жоғарыдан тапсырма береді төраға, ал ол бізге тапсырма береді. Соның бәрін жаңа қайда барсақ та, жаңа қандай сүйемке жасаймыз, кімді түсіреміз, бәрін бірге ақылдасып Баянменен шешіп отырдық. Баянның бір жақсы жағдайлары, ол өте кішіпейіл, қарапайым жігіт, шынын айтайын. Дос болдық екеуміз. Аға сияқты, ал жұмыстас әріптес ретінде біз екеуміз бір бірімізді шынын айтқанда қатты сыйладық. Қиын қыстау жағдайларда талай болды, бір бірімізге қолдау көрсеттік. Біздер енді жаңа редакторлар хабар дайындаймыз ғой. Ойдан қырдан қаладан
ал сол дайындаған хабарымызды ең бірінші жаңағы бас редактор қарайды. Бас редактордан кейін жаңағы бүкіл жаңағы хабардың мәтін баян ғойдыш қарайды. Орысшасында, қазақшасында, бәрінде. Содан жаңағы айтады, дұрыс жер болса дұрыс дейді, дұрыс емес болса дұрыс емес дейді. Содан кейін барып, бәріміздің қолымыз қойылғаннан кейін барып, ол төраға кетеді. Төраға барып қарайды, егер де бір ыңғайсыз жағдай болса, оны да айтады. Бірақ баян жасалатын жоқ, өте сондай сауатты болды. Ал анау-мынау жаңағы қателіктерді бәрін байқап отырды. Бәрін творчестволық жағынан ешқандай да кем кетік болды деп айта алмаймын. Аға, өзіңіз 33 жыл табан аудармай қызмет атқарған қара шаңыраққа бүгінде 60 жыл толды. Осы бір арнаның аяғын тәй-тәй басқан алғашқы қадамы мен аяғына нық тұрған тұғырлы шағына дейінгі арнаның өрлеуі дамуы сіздің көз алдыңызда сізге мәлім. Арнаның алғашқы қадамдарын арқау еткен кітапты да жаздыңыз. Тарихмен танысатын туынды дайындадыңыз. Жалпы арнадағы алғашқы ұжым туралы, сол бір естеліктер туралы бізге де айта отырсаңыз. Бұл телевидение деген, бұл жаңа кезінде кинодан кейінгі бір сондай үлкен бір сала болды. Соның бізде енді жаңағы ұзақ жылдар еңбек еттім, 33 жыл, соның ішінде мен 2013 жылы зейнеткерлікке шықтықта, 14 жылы 50 жылдыға болатын болды. Сосын Асланбек Зинатовичпен ақылдасып, ол өзі шақырып алып, пікірлескенде айтты, осылай біз енді бәрі өмір болғасын, бәрі өтеді кетеді. Ал бірақ та алға жоғымызды жоқтап, түгіндеп қалпына келтіретін, ертең қалғанда мына осылай ет деп көрсететін не бар? Ол кітап қой, онда жаңа осы шығарса қалай болады деп, сосын редакциялық алқа құрды. Өзі жаңа редакциялық алқаның төрағасы, сосын құрамына жаңа журналистер, өмірден өткен кім Сүндетқали Сариев, сосын Светлана Хан, зейнеткер, сосын мен тағысын тағы осылай редакциялық алқа құрды. Сосын айтқаны, негізі бізде шынын айту керек, мына облыстық телерадио комитеті, ол облыстық телерадио компания болды. Жаңа осы әрдайым радионың қызметкерлері шыны керек кенжелеу қалып жүрді. Тарих жөнінде болсын, адамдарын көп насихаттау жөнінде. Енді соған байланысты радионың да ең бірінші мақсат со радионы да қамту, теледидарды да қамту. Со радио қызметкерлерінің барының адамдарының әуелі бірінші неге қырдық? Бұл естеліктерге. Сол кезінде істеп зейнеткерлікке шығып жүрген адамдардың солай барлығын құрдық, соны жинастырдық материалдар. Екінші материалдар осы 60 жылдың ішіндегі қалай жалғыз біздің қызметімізді көрсететін, насихаттайтын, елге жеткізіп отыратын әртүрлі жаңағы баспалар бар ғой, мерзімді баспасөздегі. Сонда жарияланған газеттерді, мақалаларды, сұхбаттарды жинастырдық, жоспарлық әдемге құрып. Үшінші, біздерде мына қазіргі бұрынғы істеген естеліктерге зейнеткерлермен қатар студияның кейін келген жастар бар. Істеген өзі, мысалы 5-6 жыл істеген адамның өзі белгілі бір тәжірибе жинақтайды. Солардың жаңа естеліктері, солардың қызметі. Міне осындай Ақжайықтың айнасы деген кітап материал жинастырдып, фото документтермен, құжаттармен сосын бастырып шығардық. Ол үлкен тираж, 800 тиражбенен қабылданды, үлкен сыйлықта болды. Келген қонақтардың бәріне табыс етілді. Енді бұл кітапты жазудағы қандай мақсат? Өмірді бәрі ескіреді, тозады. Енді әрине, мысалы, нелер болады ғой,
Казразга верлган дисклерге, я волмаса мен кезинде культурвайтатмин, мухагалим махатай шанг баскан архивтерин табларым зиген, сондай дисклерде. У дисклердинде ужин, я волмаса айталк, ано компьютерлик базларда тратет. Онун берлгада ул вахчан нерсе киде, сонун узде тигил устен шагатн жагдай болат. Мисала Скандинавия елдеринде акша шаралды койп, тек кана жаңага аударым аркала ешқандай қолға ақша шығармай. Сонда бүкіл Норвегия, Финляндия, Швецияларда мына несі істен шығып, қолма-қол ақша болмай қайтадан ақшаны, қағаз ақшаны басып шығарған, тиын ақшаны. Сол сияқты кітаптың бұл еш уақытта рөлі жоғалмайды. Енді әрине, бірақ та сол кейін қалпына келтіріп отыр ғой, кітаптың орны бөлек. Енді менің айтайын дегенім енді осы. Екінші мәселе, мына кітапқа қарсы сұрақ қойғасын. Бұл кітапты ішінде неге құрылды? Ол да жаңа мен ана неге құрастыруға байланысты жұмыс істедім облыстық архивте. Сол архив жұмыс істегенде архивтерді бірақ материалы ол басқаша болды. Енді тек кейбір бірен саран негізі естеліктерге құрылды. Ал естеліктердің ішінде енді әркім өзінің жаңағы өткен өмірді еске алғанда пионермін, алғашқы космосқа бірінші шыққан сияқты өздерін айтады ғой. Мысалы, мен бірінші диктор болдым деген сияқты. Ал шындығында мен архивте отырғанда олай болмай шықты. Өкінішке орай. Иә, шындығында бірінші жаңағы эфирді жүргізген адам, басқа адам, оны аты жөнін кім екенін білгісі келе ме, сол кітаптан оқысын. Оны деректі ешкім бұза алмайды. Осындай өзгерістер бар. Екінші бір қызығы бар. Мына кітаптың ішінде 64-ші жылғы 3 ай, 64, өйткені 26-шы 42-тен ашылды. 3-4 күн тек қана ол бастапқы кезде тесті, материалды архивте жоқ. Сосын бірінші қазандағын алып тексердім. Қазан, қараша, желтоқсан. 3 айдың қарағанда ішінде әдеби хабарлар басқа шақырған Ғарифолла Көшенов ағамыз. Сол ақын өлең жазған. Айтқали Нариков студент өлең жазған. Сол әдеби хабарға қатысқан. Мына өмірдік пәлен жылдан кейін ғарекең осы біздің мына телерадио компания болып тұрған коллективті басқарды. Сосын Айтқали Нариков ағамыз ол жаңағы осы өлеңдерін оқыған. Сол кейін айтақын бәлен жылдар бойы газетті істесе де қайып теледидерден бізде істе бізде зейнеткерлікке шыққан. Міне осындай фактілер де бар. Қарап отырсаң қызық енді. Әрине. Керемет. Келесі сауалымды жолдайын аға өзіңізге. Телеарна басшысының шығармашылық жөніндегі орынбасары. Ата айтып тұрғанда эфирден өтетін әрбір материалды, әрбір өнімді, жан-жақты сараптау, жеті тексеру сіздің міндетіңіз болды. Осы қызметіңізді абыроймен жылдар жүзінде атқардыңыз. Шығармашылық жандармен жұмыс жасауда не нәрсеге екпін түсірдіңіз? Мен осы айттым ғой, қызметке кірдім де арада бір жылдың үстінде бір жүрістер болды. Ол жаңағы бұрын бастаған ғылыми зерттеу жұмыстарында Москвада жалғастыруға тура келді. Бірі Москваның Ломоносов атындағы университетінде, сосын бір конференцияда таныстықта мені СССР-дің педагогикалық академия ғылымдары академиясының, педагогика ғылымдар академиясының Москвада, ол өзі қазіргі қазақ елшілігінен көп қашық емес. Түске дейін мен университетте болсам, түс қайта сол енді диссертациялық жұмыстарды соны аяқтау қажет болды. Мына экономикалық географияның оқыту мәселелері бойынша. Сонан кейін бірақ қайтадан ол мен ол жерде жаңағы тек қана ғылыми атақ дәрежесіне емес, сол жұмыс істеді. Енді қорғауға келген кезде мені бірден мектепке жұмыс істемей институт алып қалғандықтан 3 жыл педагогикалық стаж керек болды. Ол үшін ертең ауылға барсам, қалада онда мектепте мұғалімдердің орны әр уақытта бос болмайды. 5 жыл болып кетуі мүмкін, сосын жаңағы журналистке қайтып келдім ғой. Содан бір несі енді істеген адамдар осында қабылда қайтадан шыққан. Ондай жағдай біздің басымызда өткендер болды. Аманжол Ауқатұлы, Ботагөз Баймұханқызы солай кеткендерді, бірақ өздерінің қатырларын шашпай жинақтап отырды. Соның мен қайтадан жаңағы кіші редактор, редактор, аға редактор, бас редактор. Содан
92 жылы сол неге ол кезде былай болды. Мына ешін бірінші басшы қазақ болса, орынбасары орыс болу керек. Бірінші несі орыс болса, орынбасары қазақ болу керек. Сол Ғарифолла Көшенов ағамыздың тұсында сол маған ұсынысын айтты. Өзің қалай қарайсың? Енді ол біріншіден енді ол кезде бәрі мында облыстық органдармен келісім жасалынады ғой, енді осындай адам ал жалпы екі тілде білесің, солай айтып ұсынып көремін, сен қалай қарайсың, қарсы болмайсың ба деп. Жақсы, енді онда көрейік, істестік қойдық. Содан орынбасары болып қызметін істеуге кіріскенде енді бұл мансап үшін емес, бірақ сол істейтін сол өзі бәрі бір жұмыс. Бірақ енді мына адамдармен жұмыс істеу, бәрі алдымызда өткен ұстаздардың, басшылардың, соның ең қажетті керек тұстарын өзің аласың ғой, ол көп көмек етеді. Тіпті бірге істесіп жүрген адамдардың да осы қалай өздерін. Сонда енді қиындығы ешқандай оңай болды, қиын болды деп айтпайсың. Өзің еңбегіңді, жұмысыңды сүйсең, адамдармен тіл табысың, ол өте жақсы, өте бір сондай уақытпен санаспай істей бересің. Енді жастарымызды әрине мынадай жағдай. Ешкім жаңағы бірден ол өмірлік тәжірибе, кәсіби тәжірибемен келетін нәрсе. Мысалы, мен бір ғана мысал айтайын. Қаратөбеге кім сапарда болдым. Сосын сапарда жүріп, осындай бізде мінекей өзіміздің ішкі насихаттайтын құралымыз бар, эфирге шығарып тұрамыз деп тәтті. Тәттіні сосын қарым. Бір күні кейін сол мен орынбасар болсын деп жүрген кезде сосын тәтті келіп тұр жұмысқа. Жоқ, ешқандай жаңағы білем мен бүгісін деп сосын жақсы, соның Асланбек Зинатұлы кезінде сол қабылданды жұмысқа. Мысалы, адамды көріп білесің. Енді бір қатарлары мысалы Тұрар, енді өлең жазатын білем, жазу қабілеті бар. Оның ешқандай несі жоқ қой. Бірақ бажақ бастапқы кезде жастарды бірден алға, мысалы ол баланы кейбіреу дүзуін үйрету үшін дүзу білмесе де суға лақтырып қарайды ғой. Бұл олай емес. Бұл адамды әркімге әрқалай. Ол бір адамдар да болып малтып жүзіп шығу. Мына жұмыста да солай, қызметке келген адамды бірден менің өзімде мысалы бірден ештеңе бастаған жай қарапайым әуелі жастар хабары, сосын бара-бара ауыл шаруашылығына қатысты, экономикаға қатысты сөйтіп барып мысалы айтып отырмын, жаңағы Тұрар бізде спорт хабарларын бастады. Содан келіп сосын сағы осындай біреу балалар хабарларын дайындау, содан солай келіп кетеді. Міне осындай өсіп оларға кеңес, ақыл кеңес беруді кадрларды дайындау. Өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатқан ізбасарларыңыз сізді ұстаз тұтады, телеакадемик деп атайды. Олай болса, осы шәкірттеріңіздің ізіңізді жалғап келе жатқан белді журналистердің де пікірін білген біз, зер салайық. Баян Ғойдоллаұлы Мұхамбеталиев осы телеарнаның директорларының, оған дейін төраға деп аталды ғой, телерадио компаниясының, солардың басым бөлігінің орынбасары болды шығармашылық жөніндегі. Арнаның жаңағы шығармашылығын дамуы, өсіп өркендеуіне қосқан үлесі орасан зор. Өйткені Баян Ғойдоллаұлы жұмысына шын берілген, пайым парасаты мол, сондай жан. Біздің салада мынандай бір мәтелі бар ғой, жақсы редактор түзейді, наша редактор күзейді деп. Иә, ол кісі біздің мәтіндерді түзейтін еді, күземейді, түзейтін еді. Сосын бағыт-бағдар беріп эфирге дайын күйінде жаңағы жібереді. Осы телеарнаның бірнеше хабарларының авторы болды. Сонымен қатар қаламы қарымды қаламгер, бірнеше кітап жазып жарыққа шығарды. Осы телеарна жөнінде болсын, иә, өлкемізге, елімізге белгілі жаңағы еңбек адамдары туралы туындылары қазір оқырмандардың қолында деп айтуға болады. Жұмысына шын берілген,
онда ол кісіде жұмысқа кешігу, я бір белгілі себептермен келмей қалу дейтін мүлдем жоқ. Кәдімгі таңертең 9 болмай жұмысқа келеді, кешкі жағы эфирге хабарлар, жаңалықтар шыққанша, шығып эфирге жіберілгенше осы жұмыс орнында болады. Сенбі жексенбі күнде де уақытпен санаспай жұмыс жасайды. Енді ол кісінің бізге берген тәлімі, тәрбиесі өте зор. Сондықтан да мен Баян Ғойдоллаұлын өзімнің ұстазым деп санаймын. Бәкең салып кеткен жолмен, сара жолмен бізде әлі күнге дейін келе жатырмыз. Бір уақытта адамзатты таңырқатқан телевизия, қазіргі уақытта көз ілеспес қарқынмен дамып келе жатқан жаңа заманның озық жетістіктерінің көлеңкесінде қалып бара жатқан жоқ па? Қалай ойлайсыз? Уақыт заман бір орында тұрмайды, жетілу үстінде. Сонымен біздің кезімізде қандай артықшылықтар болды? Бізге шындығында бәсекелес болған жоқ. Көретіні республикалық одақтық хабарлар, сосын біздің хабарларды көре отырады. Қазір жер-жерде каналдар, телевизиялық каналдар бар, сонымен қатар мына қазіргі смартфондағы бар YouTube каналдар, әлеуметтік желілер, осылардың барлығы ол ішіндегі бәсекелік. Бірақ та мына журналистикада мынадай ұғым бар. Неге дерекке еркіндік жоқ, пікір айтуға еркіндік бар деген. Свободу факты нет, свободу мнения да деген. Міне осыны жаңаға бір нәрсені фактын алу керек. Мысалы бір жерде, құдай сақтасын, мысалы топан су басты ғой, мысалы сол сияқты. Сон мәселен алғанда, оның ішінде факты су басты жатыр. Үйлерді жаңа, ол факт. Оны басқаша бұрмалауға болмайды. Сосын екінші жаңағы оның ішіндегі қанша адам қалай, қанша неге. Сосын оны кел біреулер жаңағы оның басқа жағына бұрып алып кетеді де, фактісін алады да жаңағы, неге еркіндік берді ғой да дегенде еске алады да соған кетеді. Екінші, үшінші мәселе жаңағы сауаттылық жағы. Шыны керек, мысалы, бұл әсіресе мына каналды сөйлеушілер ауызекі сөйлейді де, ауызекі сөйлегендіктен сол кейбір сөздерді мән бермей шығып кетіп жатады. Бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе тіпті жасыратын жоқ. Дөрекі сөздер, ғайбат сөздер, бір-біріне айту, ол енді тәрбие құралына жатпайды. Осы жағы көңілді көншітпейді. А жалпы тез уақыт, тез адамды хабардар ету жағынан қазіргі заманы технология алға шықты. Менің айтайын дегенім, әріптес қызым Күншуақ, сенің бағдарлымың жай ғана әдеби танымдық бағдарлым емес. Манау жанымның жағалауы, ол дейтін үлкен физиологиялық, психологиялық, моральдық жанмен байланысты. Жан адамның кеудесіндегі ішкі жан дүниесі, ол мысалы қазір мінекей жағалау қай жерге бір тоқтайды, жүріп жатқан біз қайық па, кеме ме, тоқтайтын жерге не үшін тоқтайды? Бұл сол жерден жаңағы суын алу үшін, тамақ, қоректік заттар, сондай отын оны мұны алу үшін тоқтап, ары қарай жүзей береді. Сол мына қазіргі менің тоқтап отырған жағалауым, бұл әзірге уақытша келдім, сұхбат бердім. Иә, өздеріңізбен дидарластым. Мына кезінде ғана құрқылтайдың ұясындай шағын студияны мынадай осы заманы жеткен жерде сұхбат беріп отырмын. Талай адамдармен сұхбат алып, өзім сұхбаттастым, енді өзім сұхбат беріп отырмын. Рахмет қызметтеріңізге, өзіңе, ұшымға, халқыма, еліме табыс тілеймін.
Жақсы, керемет аға. Өзіңіз секілді майталман маманмен сұхбат құру біз үшін де үлкен мәртебе, үлкен алғысымызды білдіреміз. Осылай ақылшымыз болып ортамызда аман жүріңіз. Аумин, рахмет. Құмбатты көрермен, жанымның жағалауы хабарының кезекті шығарылымы осымен тәмәм. Жақсы күндерде жолыққанша.